Сәлем, сәлем, Балапан арнасының кішкентай ғана көрермендері. Эфирде кім мықты жобасы? Қайырлы күн, достар. Сіздермен бірге Олжас Сақ және Азина Данияр қызы. Кім мықтының алаңында сайысқа түсетін топтармен таныс болайық. Алғаш болып ойын алаңына шығатын Мұзбалақ тобы. Алина, жанкүйерлердің қарқынына қарасақ, бүгінгі ойын тартысы да әрі қызықты болатын сияқты. Я Олжас аға, мен сізбен толықта келісемін. Олай болса, достық тобын ортаға шақырайық. Ал, Алина, әдеттегідей топтың мүшелерімен толығырақ танысып алайық. Мұзбалақ тобы. Кәусар, 10 жаста. Ән айту үйірмесіне қатысады. Нұрислам 10 жаста суға жүзгенді жақсы көреді. Әмір 6 жаста күреспен айналысады. Саяжан 8 жаста математика пәнін атады. Я Айдина, топтың аты ерекше екен. Мұзбалақ қандай мағынаны білдіреді? Мұзбалақ деген, ол тауларда көбінесе, Тянь-Шан сияқты тауларда өмір сүретін қыран сияқты құс. О, жарайсың. Сәттілік, Мұзбалақ тобымен толықтай танысып алдық. Енді достық тобымен толықтай танысайық. Алмат 10 жаста боксқа қатысады. Айхын 10 жаста қол өнері үйірмесіне барады. Амина 6 жаста актриса болғысы келеді. Айым 8 жаста тайквандоға қатысады. Ұланымыз достығы тобы алға, биіктерге санға, қарсыластан қалма, тек қана алға. Айқын, қол үйірмесінде қандай дүниелер жасап үйрендің? Сурет салу және де басқа да заттар жасауға. Ай, жарайсыңдар. Адина, байқадың ба? Менің жалпы ізбасарларым көп екен. Мына жақта да актерлар, мына жақта да актер бар екен. Ал енді достық сөзінің мағынасын түсіндіріп беріңдерші бізге. Достық сөзінің мағынасы, біз барлығымыз біргеміз және достықты боламыз. Достыққа байланысты қандай мақал мәтелдер білесіңдер? Ақуды атпа, досыңды сатпа. Ай, ай, ай. Бүгінгі бағдарламаға аққуды атпайтын, досын сатпайтын сайыскерлер жиналған екен, Адия. Олай болса, біз көп күттірмей төрешілерді шақырмаймыз ба ортаға? Олжас аға, сізбен толықтай келісемін. Ортаға төрешілерімізді шақырайық. Қарсы алыңыздар, Айдос және Дамир. Достар, кім мықты сайысы? Үш айналымнан тұрады, әр айналымда ұпай жинау ережелері әр түрлі. Демек, шапшаң, тез қимылдау сайыстың басты шарты. Тек қулыққа жол бермейміз. Олжас аға, қатысушыларды көп күттірмей, ойынымыз бастайық. Олай болса, бірінші айналым кім епті? Кім епті? Қолына бокс қолғабын киген ойыншы үлкен допты текшелер арасымен дөңгелете әкеліп, тобындағы келесі ойыншыға беруі керек. Сайысты бірінші аяқтаған топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі.
Олжас аға, ойынның ережесі қиын емес секілді? Меніңше мынадай қолғап пен текшелер арасынан допты өткізіп, межеге бірінші келу оңай емес. Ау, Адина, оңай емес. Дегенмен топтардан сұрап көрейік. Ойын ережесі сендерге түсінікті ме? Дайынсыңдар ма? Онда сендерге сәттілік тілейміз және сайысымызды бастаймыз. Кім мықты, кім күшті, алға! Екі топта бүгінгі сайысқа жақсы бір дайындықпен келді деген ойдамыз Кәусар алаңға шықты. Қарсыластардан Алмат ойынды бастап көрмек, екеуде бір-бірінен қалысар емес. Дегенмен Алмат намысқа тырысып жылдамдықты артыра түсті, Кәусар да қалысар емес. Ал енді ойын алаңына кім шығады екен? Айым ойын алаңына шықты. Жан-жағына қарамай зулап барады, зымырап барады. Әмірдің тез жүгіріп кетуіне қолғабы кедергі келтіруде. Қап әттегіне қолынан түсіп қалып жатыр. Міне, қолғабы шешіліп қалды. Осы сәтті пайдаланып айын бір шама ұзап кетті. Әмір намысты жігіт екен, айымның соңынан қуып келеді. Айым қолғабына айқынға берді. Енді айқынның аяқ алысын көреміз. Айқын ортаға шығу керек қазір, міне, о, тамаша, айқын ортаға шықты, өте жылдан келе жатыр. Нұр Ислам ойын алаңына енді ғана шықты мына жерден. Айқынды қуып жете алар ма екен? Нұр Ислам еш асықпай келе жатыр. Әмине өте-өте сақ ойыншы, қазір Әмине ортаға шығады. Міне, Әмине келе жатыр. Допты өзінен алсыз атпай, ойнап келе жатыр. Қарсыластардан Саяжан ортаға шыққалы жатыр. Міне, кім бірінші келеді екен? Саяжан Әминаға жетіп қалды. Ой, Әмина дәл бұлай жүре беруге болмайды. О, кішкене жылдамдықты арттыру керек. Жанкүйерлер де шуылдап жатыр. Шуылынан құлақтына. Міне, қандай керемет. Әмина неге асықпайды екен? Әмине кішкене жылдамдықты арттыру керек, артынан қуып жететін болды. Дегенмен де достық тобы ойынды бірінші аяқтады. Жарайсыңдар. Мінекей кім мықты сайысының алғашқы айналымы өз мәресіне жетті. Енді қатысушылардан сұрап көрейікші. Мұзбалақ, бұл ойында сендерге не жетіспеді? Сәттілік пе, ептілік пе, қайсы айтыңыздар? Жоқ, бізге мына қолғаптар ауыр болған сияқты. Ал достық, достықтарыңды көрсете білдіңдер. Жеңіске жету үшін қандай әдісті қолдандыңдар? Біз бірден жылдамдыққа жұмыс жасадық. Аха, қолғап ауыр мекен? Қолғап ауыр болды. Бірақ біз алдыға ұмтылдық. Қанша килограмм деп ойлайсың қолғаптың салмағы? 2-3 килограмм деп ойлаймын. Бар, иә? Иә. Бокстағы қолғап пен мына қолғаптың айырмашылығы не екен? Бокстың қолғабы және кішкентай және жеңіл болады. Ал бұл өте ауыр. Және де үлкен екенін мен білдім. Дегенмен ептілік танытып жеңдіңдер. Енді екінші сайыста да жеңулеріңе біз тілектеспіз, Айдина екеміз. Еліміздегі танымал боксшыларды білесіңдер ме? Иә. Атап өтші. Елімізде ең бірінші орында Бекзат Саттарханов, екінші Геннадий Головкин. Осы боксерлерді ғана. Соңғы әлем чемпионы кім болды? Санжар Тәшкенбай. Және Махмуд? Махмуд. Сабырхан. Сабырхан. Ай, жарайсыңдар. Ал енді бірінші айналымның нәтижесін көрейік, ол үшін экранға қараймыз. Өздеріңіз көргендей ұпай сандары белгілі болды. Бұл сайыста Мұзбалақ тобы 5 ұпайды еншіледі. Ал достық тобында 10 ұпай. Ал Мұзбалақ тобы көңіл күйді түсірмейміз. Ұпай еселеуге алда әлі 2 мүмкіндіктерің бар. Алғашында мынадай шеңбер ойын құралы болатын, кейін оны спорттық жаттығулар, гимнастика, акробатикада және де циркте қолданылатын болды. Өздеріңіз байқап тұрғандай, біздің келесі сайыс көңілді шеңбер.
көңілді шеңбер. Шеңбер ішіндегі бірінші ойыншы кедерлер арасынан жүгіріп өтіп, межеге дейін барып келу керек. Содан кейін шеңберден шықпай, екінші ойыншы қасына қосып, тапсырманы қайталайды. Кезеге келгенде олардың қатарына үшінші және төртінші ойыншы қосылады. Бірінші келген топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Сайыскерлеріміз ойын ережесімен жіті танысып алды. Дайынсыңдар ма, балалар? Иә! Сәттілік тілейміз! Кім мықты? Кім мықты? Алға! Не деген жылдамдық? Көздеспе жылдамдықпен Алматы пен Нұрислам ежеге барып қайтты. Ал енді Кәусәрмен Айқын қосылды. Ойын қыза түсті. Әзірге екі топта қатар келе жатыр. Жанкүйерлердің шуылы бізге естіліп жатыр. Бүгінгі сайыс өте тартысты өтуде. Ойынға Айым мен Кәусәр қосылды. Міне керемет. Топ бір-бірінен қалсар емес. Қандай керемет. Енді соңғы ойыншылар қосылады қазір. Мәреге кім бірінші жетеді екен? Міне, төртінші ойыншы қосылды. Мына жүріспен екі топта қатар келетін болу керек. Дегенмен де бірі озып, бірі қалатын сәт. Ал қалай болар екен? Бірге тамашалайық. Достық тобы аздап алға шықты. Мәреге аз қалды. Достық тобы Мәреге бірінші жетті. Жарайсыңдар. Кім мықтының екінші сайысы өз мәресіне жетті. Ұпай сандар қалай болды екен? Экранға назар аударайық. Достық тобында 10 ұпай. Мұзбалақта 5 ұпай. Енді достар, өздеріңіз көргенде мұзбалақ тобы бірақ қадам қалып қалды. Яғни мәресіз ғына жету үшін сәттілік жетіспеген болар. Мүмкін үшінші айналымда міндет түрде женіске жетеміз деп тұр. Ал енді өздерінен сұрап көрейік. Мұзбалақ, көңіл күй қалай? Дұрыс па барлығы? Иә, күшті. Екінші айналымда сендерге не кедергі болды? Жылдамдық жетіспей қалды деп ойлаймын. Жылдамдықтың бұл ойында көп көмегі бар екенін түсіндіңдер ғой, иә? Иә. Еңсемізді түсірмейміз ең бастысы. Ал достық тобын шеңберден шықпай жүгіру қиын болмады ма? Біз үшін қиын болды деп ойлаймын. Ал балалар, сендерге бір сұрақ қояйыншы. Шеңберде қанша бұрыш бар? Шеңбердің бұрышы жоқ. Мәссаған. Мен шеңберде 4 бұрыш бар деп айтайын деп тұрған, міне балақайлар бәрін біледі екен. Нағыз дос екендерін дәлелдеді. Дос тобына қошемет. Балапан арнасында кім мықты сайысы мықтыларды анықтайтын шешуші кезеңге де келіп жеттік. Бұл айналымда бірінші болып мәреге жету үшін бір-бірлеріңе құлақ асып, тез қимылдауларың керек. Иә, достар, бұл ойын өте қызық және сендерге ұнайды деп ойлаймын. Ендеше ережемен танысайық. Үшінші айналым қырқаяқ. Қырғаяқ. Топ мүшелері қырғаяқты киіп, белгілеген межеге дейін барып, мәреге келу керек. Бірінші болып келген топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Олжас аға, ой, бір қызық ойын болайын деп тұр. Иә, Дина, дұрыс айтасың. Қазір сайыскерлер сендердің 8 аяқтарың 5 есеге көбейіп, 40 аяққа айналып, мәре сызығын кім бірінші болып кесе деген оны барлығымыз бірге көретін боламыз. Яғни, дайынсыңдар ма? Иә! Біз де дайынбыз. Кім мықты, кім күшті, алға! Бастаймыз! Шешуші кезең қалай болады екен енді? Қазір байқап көреміз. Мұзбалақ тобы бірден алға ұмтылды. Жарайсыңдар, осы жолы жеңісті қолдан бермейміз деп шешкен секілді. Өте дұрыс шешім. Ал достық тобы қайтер екен. Міне нағыз айқас басталды. Әттеген ай, достық тобы асығамыз деп құлап қалды. Ештең етпес, әлде уақыт бар. Алда тағы бір айналым. Достық тобын Алмат пен Айқын алға сүйреп келеді. Қыздар аздап шаршаған секілді, мына жерде мұзбалақ тобы да құлап қалды.
Осы сәтті пайдаланып, достық тобы қуып жете алар ма екен? Жоқ, достық тобы құлап сүрініп, өздері әрең келе жатыр, мені көрдіңіздер ғой. Үшінші айналымда мұзбалақ тобы шаршап шалдығып, мәреге қарай әрең жеткен сәті. Сонымен бұл жолы мұзбалақ тобы бірінші келді. Алмат пен Айқын шаршады. Қыздарды қайта-қайта сүйрейміз деп. Қашаң сүйрей берсін. Осымен ойынымыз аяқталды. Бүгінгі ойын өте қызықты өтті. Ал, Азина, үшінші айналым өз мәресіне жетті, сұрап көрекші. Сегіз аяқтың қырқ айналған қалай болды? Бұл қырқ аяқта өте қиын болды. Бізге қимылдау және бізге жылдамдық жетпеді деп ойлаймын. Е, бір сұрақ қойыңыз саған. Қырқ аяқта қанша аяқ бар, білесің бе? Қырқ аяқта? Қанша аяқ бар? Қырық. Қырқ аяқ бар ма? Жоқ, қырық емес. Сегіз. Сегіз емес. Ойлан, ойлан. 39 аяқ бар, 40 аяқта. Бір аяққа кем боп қалдым. Дұрыс, қошемет тұрып қойыңыздар. Әрине, бәрі әзіл. О, мұзбалақ, міне аттарыңа лайық. Үшінші сайыста бірінші болып келдіңдер ау жандарыма. Себебін айтыңдаршы, қалай болды? Бізге бірге қимылдауға біз келісіп алдық та қазір. Кімнің орнымен, одан кейін біз тезірек жүруге тырыстық. Ана қасындағы Димаш Құдайбергенге берші, айналайын. Ана қасында бала. Саған қалай болды? Мен артында қалдым да, мен сүйреп кетті. Сені сүйрегенін біз көрдік, жанымыз ашып тұрды Адина екеміз. Дегенмен бірақ бірінші келдік. Ал, бәрекет, жарайсыңдар. Біз де куә, көрермендер де куә болды. Мұзбалақ тобының үшінші айналымында бірінші болып келгені. Келесі ойынның қатысушыларына қандай кеңес бересіңдер? Бірге жүріп, және де бір-біріңе ақылдасыңдар. Ой, жарайсыңдар. Біздің енді кім мықты бағдарламасына міндет түрде келіп қатысып тұр, жарай ма? Жарайды. Енді үшінші айналымның ұпай сандарын білейік, экранға қараймыз. Үшінші айналымның нәтижесі бойынша мұзбалақ тобында 10 ұпай. Достық тобында 5 ұпай. Мұзбалақ тобы 20 ұпай. Алғыс хат. Кім мықты сайысында бақ сынап күшпен бірліктің үлгісін көрсеткен үшін Сайбек әулеті марапатталады. Кім мықты сайысы қатысушыларына естелікке 9 құмалақ ұлттық ойын ұсынған Таскроп компаниясына алғыс білдіреміз. Міне, ұлттық ойын 9 құмалақ өздеріңе сыйлыққа тапсырылды. Араларында 9 құмалақ ойнайтын ойыншылар бар ма? Мен ойнаймын. Ооо, жалпы бұны қалай ойнайды? Бұяқта 9 яшық бар, оның әрқайсына 9-дан саласың. Ол яқта жұп сан болып, оның үшіне 9 құмалақты саласың. Оның өзіңе емес, қарсыласың, не саласың. Аха, ооо, түсіндіңіздер ғой, а? Кәусар, 9 құмалақ ойынның қандай пайдасы бар? 9 құмалақ математикаға көмектеседі және де логикаға. Тамаша, Кәусар, біздің дәл осы сыйлығымыз сендерге дөп түскен екен онда, е? Құтты болсын. Ал қарсылас тобы 25 ұпаймен жеңіске жетті. Кім мықты сайысында бақ сынап жеңіске жеткен үшін Жиенбай әулеті марапатталады. Достық тобына да ұлттық ойынымыз 9 құмалақты тарту етеміз. Таскроп компаниясына алғыс білдіреміз. Ал сыйлықтарын құтты болсын, сендер де енді Кәусар секілді 9 құмалаққа қатысып, логикаларды дамытып ары қарай математика жағынан да дами беріңдер бала. Ал достар, спорт, қозғалыс, шымыр әрі мықты болып өсу үшін қажет. Сондықтан көбірек қимылдап, дене шынықтыру сабағынан қалмай жүріңдер. Осымен кім мықтының бүгінгі саны аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңдар!